Спорт жаңалықтарына ойыссақ, ақпан айының 18-ші жұлдызында Астана қаласында Turtle Fest фестивалінің гранд финалы өтті. Жарыс шарты өте қарапайым, тек ең көп тартылғаны жеңіске жетеді. Өңір намысын қорғаған жерлесіміз үздік үштікке ілінді. Алғашқы республикалық Turtle Fest фестивалі еліміздің 20 қаласында ұйымдастырылған еді. Әр қала бойынша 27 жеңімпаз ақтық мәреге жолдама алған болатын. Павлодарлық спортшы Алмас Сабыр қорытынды жарыста өңір намысын қорғап 65-тен 80 келі салмақ дәрежесі аралығында қола жүлдеге ие болды. Ақтықсында жалпы 170 спортшы бақсынады. Қатысушылар 9 жас ерекшелігі бойынша сынға түсті. Ал бұл сыннан сүрінбей өткендер әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Көп жағдайда осы сайыстың биыл өткеніне мән бермегендер, бұл жай ғана бір әлеуметтік жоба, жай ғана бір қатты бір мән беретін сайыс емес деп ойлаған адамдар болса, олар қателесті. Биыл мінекей тікелей эфирден көрді, әлеуметтік желіден оның бүкіл фото видеоларын тамашалаған. Енді келесі жылы 180 адам былай тұрсын, 300-400-ге жуық адам қатысатын шығар деген ойдамыз. Үшінші орын Алмас Сабыр. Гранд финалдың жалпы жүлде қоры 54 миллион теңге. Бірінші орын егері 3 миллион теңгені қоржынға салды. Екінші орынға 2 миллион, ал жерлесіміз Алмас Сабыр 1 миллион теңгенің сертификатын місе тұтты. Зұлқарнай Ермұратұлы, Валентина Диденко, Ертіс ақпарат.